Харриер Хаб — бұл цифрлық кітапхана. Мұнда кітаптар, мақалалар электронды форматта сақталып, интернет арқылы қолжетімді болатын заманауи кітапхана түрі. Дәстүрлі кітапханадан айырмашылығы: мұнда оқырман кітапты қолмен алып оқымайды, керісінше, компьютер, планшет немесе телефон арқылы онлайн түрде пайдаланады. Қазіргі таңда цифрлы кітапханалар білім беру жүйесінде маңызды роль атқарады. Олар оқушыларға, мұғалімдерге және жалпы оқырмандарға қажетті ақпаратты тез табуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, мұндай кітапханаларда бір ғана кітапты бір уақытта бірнеше адам пайдалана алады. Бұл оның үлкен артықшылығы болып табылады. Цифрлық кітапханалардың негізгі мақсаты — білімге қолжетімділікті арттыру және ақпаратты жылдам әрі тиімді жеткізу. Артықшылықтарына тоқталсақ, цифрлық кітапхана арқылы үйден шықпай ақ кітап оқуға болады, қажетті материалды жылдам табуға мүмкіндік бар және ол тәулік бойы қолжетімді. Қорытындылай келе, Харриер Хаб цифрлық кітапхана — бұл қазіргі заман талабына сай білім алудың тиімді құралы. Ол оқырманға ыңғайлылық пен жылдамдық ұсына отырып, ақпарат әлеміне кең жол ашады.